Қалада балаларға арналған 200-ден астам үйірме жұмыс істейді. Оған 3000-ға жуық жеткіншек барады екен. Бүгін оқушылар сарайында белсенді ұл-қыздардың қатарын қалыңдату мақсатында олармен кездесу өткізілді. Екі аптадан кейін жазғы демалыс аяқталып, жаңа оқу жылы басталады. Оқушылардың басым бөлігі мектепке әзірлігін бастап кеткен. Балалардың бірі қалам мен дәптерін түгендеп жатса, екіншілері биыл барғысы келетін үйірмелерді таңдап жүр. Арасында Роман Детлов та бар. Мені бәрінен бұрын вокал үйірмесі қызықтырады. Оған қоса жас велоспортшыларды тәрбиелейтін ұйым да қатты ұнады. Сабақ басталғанда екеуіне де міндетті түрде баратын боламын. Одан кейін қыс мезгілі жақындаған кезде сурет салуды да үйренгім келеді. Әнші, биші, суретші және спортшы. Қалада балаларға арналған барлығы 233 үйірме бар. Оған 3000-нан астам оқушы барады екен. Мамандар биыл үйірмелердің санын тағы толықтыруды жоспарлап отыр. Балалардың басым бөлігі спорт үйірмелерін таңдайды. Жастардың әсіресе волейбол, футбол және күреске деген қызығушылықтары жоғары. Сондықтан жаңа оқу жылында бала санына қарай спорт үйірмелерін көбейтетін боламыз. Тәртіп сақшылары да кәмелеттік жасқа толмағандардың қауіпсіздігін басты назарға алған. Олар ай сайын жастармен кездесіп, түрлі жедел алдын алу іс-шараларын жиі ұйымдастырып тұрады. Полицейлер бүгінгі жиында да балаларға түрлі ережелер туралы айтты. Оған қоса жеткіншектерге жасөспірімнің қандай жағдайда есепке алынатыны жайлы түсіндірді. Егер де жасөспірімдер қылмыстық жаңа ұрлық жасаса, өздерін жаман жағын көрсетсе, мысалы ішімдік ішіп тәртіп бұзса, сол кезде біз ол кәмелетке толмағандарды учетқа аламыз. Сонымен қатар әке-шешесінде жанұя болып профилактикалық учетқа алынады. Айта кетейік, облыс аумағында түрлі жағдайға байланысты 64 жасөспірім есепке алынған. Одан бөлек тағы кәмелеттік жасқа толмаған баласын дұрыс қадағаламаған 74 ата-ана есепте тұр. Мажан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.